Ең үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін Орегонның көшелерімен жүріп, жалған құжаттарды іздейміз. Су белгісінен артық, Польшада қорғаныс белгісі бар қағаз жасалды. Мотоциклге ұқсаған көлік, қала ішіне арналған тағы бір электрлі транспорт құрастырылды. Қорғаныс белгілері бар қағаздың бір түрі Польшада жасалды. Бұл іске қағазды басу және өндіру институтының мамандары мықтап кіріскен болу керек. Қорғаныс белгілері тек микроскоп арқылы көрінеді екен. Польша зерттеушілері қорғаныс белгілерін қағаздың ішіне ендіруді сұнады. Бұл элементтер сырт көзге көрінбейді. Ультракүлгін лампаның өзі көмектесе алмайды. Арнайы белгілермен символдар тек микроскоп арқылы көрінеді. Кейін жалған қағазды оңай ажырататын арнайы сканер жасалады дейді құрастырушылар. Бұл бұрын соңды болмаған қорғаныс белгісі шығары. Ол қағаздың ішіне жасырылған су белгісі сияқты. Бірақ оның жетілдірілген үлгісі десек болары. Ғалымдардың айтуынша, қағазға деген сұраныс артады, әсіресе әрі компаниялар мен мекемелер құжат айналымын бақылау және құжаттардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін көптеп сатып алуы тиіс. Болашақтың транспорты электрлі болады. Бұған қарсы айтар уәж жоқ. Келісеміз. Ал үш дөңгелекті және мотоциклдің рулі орнатылған көлікке қалай қарайсыз? Соңғы параметрлер интернет бетінде қызу талқыға түсті. Соған қарамастан құрастырушылар алған бетінен қайтар емес. Жаңа заманның көлік мотоциклін жасап қойыпты. Бір қарағаннан дөп басып айту қиын. Бұл көлік пе әлде мотоцикл ме деген сұрақ туындайды. Арсимото компаниясының өнімі. Мұндағылар Сиерка деп аталатын транспортты автокөлік дейді. Нақтылай келе қала ішіне жарайтын шағын электрлі авто деді. Бүгіннің өзінде отаны Орегон штатында сынақтан өткізіліп жатыр екен. Біз алдымен мотоциклге ұқсаған көлік жасасақ па дедік. Ойлағандай болды. Бірақ сыйымдылығы мен жүк тасу көрсеткішін ескерсек, қала ішінде жүріп тұруға арналған көлік па дерсің. Марк Фронмайер шағын транспорттың жетінші буынын құрастырыпты. Енді өнертабыс жаппай өндіріске дайын деген тоқтамға келді. Бір қызығы жылдар бой тер төккен ол, рульдік басқару конструкциясын өзгерткен соң ғана көңілі толғанын айтады. By switching to handlebar steering. Осы күнгі дейін SRK-ға көліктің рулін орнатып келген едік. Сөйтіп жобаны өзгертсек қалай болады екен деген ойға келді. Мотоциклдің рулі. Ештеңені ойлап табудың қажеті жоқ. Осының арқасында SRK 45 килограммға жеңілдеп 60 сантиметрге қысқара түсті. Бұл өзгеріс бағасына да әсер етті. Енді көлік қолжетімді. Болашақтың көлігі орташа есеппен 12.000 ақш долларына бағаланып отыр. 1.5 адам қазірдің өзінде SRK-ға тапсырыс беріп үлгерді. Үш дөңғалақты екі орындық көлік бір қуаттың күшімен 112 шақырым жүріп береді. Шекті жылдамдығы 135 шақырым сағат. Компания IPO-ға тіркеліпті. Акциялары инвесторлар үшін қол жетімді. Тапсырыс беру үшін Арсимото компаниясының сайтына өту керек. Бүгінгі осы, хай-тек бағдарламасын Хабар 24 телеарнасынан тамашалаңыздар. Қаперіңізде болсын, егер сіз технологиялық стартап негізін салсаңыз, немесе жоғары технологиялық әрі пайдалы жоба жасасаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Сау болыңыздар!